Тұз бен бал жөтелді басады деп естіген боларсыңдар. Бірақ олар неге көмектеседі? Қазір мен оны ғылыми тұрғыдан дәлелденген 3 себеппен түсіндіремін. Бұл туралы сендер бұрын мұндай қарапайым тілмен естімеген боларсыңдар. Біріншіден, балдың табиғи микробқа қарсы және қабынуға қарсы қасиеті бар. Балдың құрамында аз мөлшерде сутегі пероксидін және кейбір бактерияларды жоятын, басқа да қосылыстарды өндіретін ферменттер бар. Сондай-ақ, оның құрамындағы қанттың көптігіне байланысты, тітіркенген тіндерден суды тартып, исінуді азайтады. Нәтижесінде, тамақ тынышталып, тітіркену азайып, тіндегі жөтел де басылады. Екіншіден, тұздың осмос әсері. Тұзды ерітінділер исінген тіндерден артық сұйықтықты тартып, тамағың мен тыныс жолдарыңдағы исінген қабатты кішірейтеді. Сонымен қатар, тұзды су жабысқақ қақырықтың су балансын өзгертіп, оны сұйылтады. Осылайша оны жұмсартып, шығаруды жеңілдетеді. Сондықтан жылы тұзды сумен шаю немесе тұзды бумен дем алу қақырықты жұмсартып, жөтел рефлексін басуға көмектеседі. Үшіншіден, екеуінің біріккен әсері. Бал қаптап, тыныштандырады. Тұз ісікті басып сұйылтады. Екеуі бірігіп, жөтелді екі бағытта азайтады. Бетіндегі тіркенуді азайтып, астындағы сұйықтық пен қою қақырықтың қысымын төмендетеді. Бұл жөтелді жай ғана басу емес, оның себептерін жою деген сөз. Қалай қолдану керек? Ұйықтар алдында 1 шай қасық балды ауызға салып, баяу еріту тіндегі жөтелді жеңілдетеді. Тамақты шаю үшін, жарты шай қасық тұзды 1 кесе жылы суға араластырып, 15-30 секунд шайып, түкіріңдер. Кезектестіріп қолдануға болады. Балды қаптау үшін, тұзды мұрынды ашу үшін. Маңызды бұлар дұрыс емдеудің орнын баспайды. Тек қосымша көмекші құралдар. Егер жөтелің 3 күннен артық созылып, қатты қызу, кеуде ауруы, ысқырық, қан, немесе тыныс алу қиындықтары болса, дәрігерге қаралған жөн. Механизмдерін түсінген кезде, қарапайым ингредиенттер халықтық емдеу құралдары болудан қалып, нақты мақсатты құралдарға айналады. Міне, тұз бен балдың жөтелді басуға қалай көмектесетінінің ғылыми негізі осында.